Бүгінгі музейлік сабағымыз қайрат етер мезгілде жүк көтерер нардай болған біздің аталарымыз бен әжелерімізге арналмақ. Ұлы жеңіс оңайлықпен келген жоқ. Ананы баласынан, ағаны бауырдан айырып адамзаттың басына жайдай болып фашистік Германия кенеттен 1941 жылдың 22 маусымында таңғы сағат 4-те екінші дүниежүзілік соғысын бастады. Соғыс 4 жыл, 1418 күн мен түн, 34.000 сағатқа созылды. Осы жылдары 20 миллионнан астам жауынгер қаза болды. Олар соғыстың ащы дәмін татып, зардабын тартып, отанымызға жеңіс, бейбітшілік күнін туғызды. Ол боздақтардың, жеңімпаздардың есімі ешқашан ұмытылмайды. Ұмытуға хақымыз да жоқ. Бас көтерер ел ұландары арын жалау, жанын жалау етіп жауға қарсы аттанған. Оның ішінде 1.200.000 азамат қазақстандықтар, 3.600-ы нұралық жерлестеріміз еді. Елге оралған нұралықтардың саны 1007. Қаза тапқан, өмір оттары өшкен 1620 жауынгер еді. Ал қалған 973 адам із-түзсіз жоғалғандар болып есептеледі. Алғашында боздақтар кітабының 2 томы бойынша қаза тапқандар саны 1111 адам болса, 3-ші томынан нұралық 509 азамат табылды. Соғыстан оралмаған боздақтар. Олардың көпшілігі ертең ірі ғалым, немесе іскер инженер, даңғайыр диқан, немесе атақты жұмысшы болып шығатын боздақтар еді ғой. Бірақ тағдыр жазбады. Майданға аттанған нұралықтар отан үшін өшпес ерлік көрсетіп, жанқиярлықпен қайқасты. Олар Ленинградты, Сталинградты қорғады, Курск шайқасына қатысты, Украинаны, Молдавияны, Румынияны, Венгрияны неміс фашист басқыншыларынан азат етті. Орталық Қазақстанда қызыл тулы 72-ші гвардиялық Красноград атқыштар дивизиясы, 387 Перекоп атқыштар дивизиясы және Ленин орденді 310 Новгород қызыл тулы атқыштар дивизиясы жасақталды. 72-ші атқыштар дивизиясы Сталинград бағытында шайқасып, Қырым мойнағына дейін ұрысып жүріп өтті. Перекоп бекінісін алуға қатысып, Севастопольді, Бухаресті азат етті. 310 дивизия Ленинград түбіндегі Техвин маңындағы Волхов майданындағы ұрыстарға Ленинград қоршауын бұзуға қатысты. Новгород пен Карелияның оңтүстік аудандарын жаудан азат етті. Шығыс Померияны және Берлин операцияларына да қатысты. Сонымен қатар партизандар қозғалысына да белсене араласып, өз жерін қорғауда теңдесі жоқ ерлік көрсетті. Отанды қорғаушылардың сапына тұрған нұралықтар арасынан ауданда туып өскен 2 адам Кеңес одағының батыры атағына ие болды. Бұлар Иван Колодий, Семен Лебедев. Ал Мұташ Сүлейменов даңқ орденінің 3 дәрежесіне бірдей ие болды. Семен Андреянович Лебедев 3-ші Беларусь майданының 1-ші әуе армиясы, 3-ші авиациялық корпусы, 278-ші әскери авиациялық дивизиясы, 40-ші авиациялық полкының эскадрилья командирі. Ол солтүстік Кавказ, оңтүстік Украина және Белоруссия майдандарында шайқасты. Ол як ұшақтарында 220 рейс жасады. Жеке өзі 22 және топпен 2 жаудың ұшағын атып түсірген. КСРО жоғарғы кеңесі президиумының 1945 жылғы 23 ақпандағы жарлығымен майор Семен Лебедевке Кеңес одағы батырының атағы беріліп, Ленин орденімен алтын жұлдыз медаль табысталды. Сонымен қатар Қызыл ту, Александр Невский, 1-ші дәрежелі отан соғысы, Қызыл жұлдыз ордендермен медальдарымен марапатталған. Соғыстан кейін әскери әуе академиясында оқытушы болып жұмыс істеді. 1975 жылы Лебедевке запастағы полковник атағы берілді. Иван Михайлович Колодий орталық майданның 65-ші армиясының 69-ші Қызыл ту Севск атқыштар дивизиясының 118 артиллериялық полкының радиотелеграфшысы. 1943 жылдың 15 қазанына қараған түні бір топ жауынгерлер, олардың ішінде Колодийда болған
Чернигов облысы, Репкин ауданы, Радул ауылының маңында жау оғының астында қалады. Өткел кезінде қайық жарылып, ауыр жараланған байланысшы радиостанциясымен жағаға жүзіп шығып, жауды ату үшін деректерді жіберіп отырған. КСРО жоғарғы кеңесі президиумының 1943 жылғы 30 қазандағы жарлығымен ефрейтор Иван Колодий Ленин орденімен және алтын жұлдыз медалімен марапатталып, Кеңес одағының батыр атағына ие болды. Ол сондай-ақ ерлік үшін және жауынгерлік еңбек үшін медальдарымен марапатталған. Қазіргі уақытта радиостанция мен жауынгер автоматы Мәскеудегі Ресей Федерациясы қарулы күштерінің орталық музейінің экспозициясында. Соғыстан кейін Иван Колодий Кеңес армиясында қызметін жалғастырды. Мұташ Сүлейменов, 2-ші Беларусь майданының атқыштар дивизиясының 364-ші атқыштар полкының зеңбірек есеп топының командирі. Белоруссияны, Польшаны азат етуге қатысушы, Германия аумағында әскери ерліктер жасады. 3 рет жараланған. Мәскеудегі 1945 жылғы тарихи жеңіс шеруінің жеңістің 40 жылдығы мен 50 жылдығына арналған шерулердің қатысушысы. Мұташ Сүлейменов ерлігімен батылдығы үшін 1-ші дәрежелі отан соғысы және Қызыл жұлдыз ордендерімен, ерлігі үшін медалімен марапатталған. 1945 жылы ол даңқ орденінің толық кавалері болды. Соғыстан кейінгі жылдары Мұташ Сүлейменов Нұра ауданы Казғырыдық ауылындағы орта мектепте алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі болып жұмыс істеді. Ол Қазақ КСРО халық ағарту ісінің және КСРО халық ағарту ісінің үздігі. 2003 жылы құрмет орденімен марапатталған. Нұра ауданының тарихи өлкетану музейі экспонатында Мұташ Сүлейменұлының жеке заттары, толығымен салтанатты шеруге қатысқан киімдері, қол сағаты, майданнан жазған хаттары сақталған. Фашизмге қарсы күресте көрсеткен батырлығы мен ерлігі үшін соғысқа аттанған 3600 нұралықтардың 2487-сі Кеңес одағының ордендерімен және медальдарымен марапатталды. Соғыс қылмыстары туралы ең қорқынышты естеліктерді балалық шағы фашистік лагерде өткен адамдар өмір бойы сақтайды екен. 5 миллионнан астам бала концлагердің, геттолардың және басқа да мәжбүрлеп ұстау орындарының тұтқындарына айналды. Ешбір күнәсіз жандар мәжбүрлі ауыр еңбекті, ауруларды, суық пен аштықты өткізді. Оларға мазақ етті, медициналық тәжірибелер жүргізді, қандарын алды. Балалар еңбек лагері мен өлім лагерлерінен өтті. Бұл адамдардың өмірбаяны жас ұрпақ үшін нағыз ерлік сабақтары. Нұра ауданында да осындай өмір азабынан өткен жандар болды. Соғыс күнделікті өмір салтын өзгертті. Елдің адами және материалдық ресурстарын жұмылдыруды талап етті. Отан қорғауға ер азаматтар ғана емес, өмірдің қиындыққа толы ауыртпалығы мен шығындарын нәзік иықтарымен көтере білген әйелдер де аттанды. Келесі экспозицияда ардагер әйелдердің суреттері қойылған. Нұра ауданының тарихи өлкетану музейінде Ұлы Отан соғысындағы жеңіске арналған экспозициялар ерекше орын алған. Құжаттар мен сирек фотосуреттердің арасында киім, қару және оқ-дәрілердің үлгілері сақталған. Сондай-ақ экспозициялардың құрамында майдангер жауынгерлердің өмірі мен тұрмысын көрсететін ондаған экспонаттар бар. Гимнастеркалар, көтелектер, фляшкалар, қасықтар, құжаттар мен басқа да заттар. Келесі суретті Ұлы Отан соғысының ардагері, жергілікті суретші Письмиров 60-тан асқан шағында салған екен. Талай жыл өтсе де, болған оқиғаны көзбен көріп, тізеден қанға малынып жүрген шағы, уақыт емшінің еркіне көнбегенге ұқсайды. Ардагердің жан тебіресінен шыққан туынды бүгін музейдің қорында. Экспонаттардың негізгі бөлігін Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің істері мен құжаттар топтамасынан алынған құжаттар құрайды. Майданға шақыру қағазы, қызыл әскер кітапшалары, комсомол билеті, киім-кешек кітаптары, госпиталь анықтамалары, жауынгерлік мінездемелер, аттестациялық парақтар, партиялық мінездемелер жатады. Әсіресе майданнан келген хаттар ерекше әсерге бөлейді.
Ұсынылған хаттар Ұлы Отан соғысы тарихының өзіндік ескерткіші болып табылады. Елдің тыныштығы үшін майдан шебінде алысқан батыр бағландардың мақсаты жауды жеңіп, туған туыстармен қайта қауышу болған рас. Соғыс кезінде сол сағыныш ұшқыны жауынгерлерге рух берді. Тек қана отан үшін деп, алысқандардың кейбір сол бейбіт заманды көрмеді де. Бірақ тірі кезінде жазған сағыныш хаттары тарих қойнауында сақтаулы. Әртүрлі жауынгерлік медальдарға берілген куәліктер, орден кітапшалары, жауынгерлік ерлігі, отанға жанкешті қызмет еткен үшін алғыс грамоталар, жоғарғы бас қолбасшысының алғыстары, үздік жауынгерлік әрекеттері және көрсеткен ерлігі үшін алғыс жариялау туралы анықтамалар осы бөлімді толықтырады. Музейдегі келесі көрме туған жерден жыраққа қаза тапқан Аубакиров Мұхамедия сүйегінің кіндік қан тамған жері Кертінді топырағына жерленуіне арналған. Жауынгер 1912 жылы дүниеге келіп, 29 жасында соғысқа аттанған. 1943 жылы 22 шілдеде Орлов облысы Моховский ауданы Кривцово деревнясында қаза тауып, жаппай молада жерленген туралы қара қағаз келген. Соғыс аяқталғаннан кейін 70 жылдан соң туыстары барып, тағзым етіп, жатқан жерінен топырақ әкелді. Көрмеде келген қара қағаз Ресей Федерациясының мұрағаттық құжаттары сақталған. Қанша жылдар өтсе де, дүмпуі дүр сілкіндірген Ұлы Отан соғысының қасіреті баршамыздың жүрегімізде. Ел басына күн туғанда, етігімен су кешкен қазақтың қайсар ұл-қыздары от пен оқтың ортасында жүріп, отанымызға жеңіс сыйлады. Ұлы Отан соғысын қаншалықты қасіретті болса да, біздің халқымыздың барлық буын өкілдерінің биік рухын, ерен ерлігі мен батырлығын бүкіл әлемге танытқан соғыс деп түсінеміз. Ұлы жеңістің тарихи маңызы тәуелсіз ел болуға мығым қадам жасаған отансүйгіштіктен деп білеміз. Осымен музейлік сабағымыз өз мәресіне жетті. Назарларыңызға рахмет.